Лет уже больше 15 лет решается больше 15 этот вопрос. Лет этот вопрос решается от одного к другому. Хромдау қаласына жеткен депутаттар алдымен термо жаңғырту бағдарламасы бойынша жөнделіп жатқан тұрғын үйлерді аралап көрді. Бұл моно қалада 110 миллион теңгеге 7 көпқабатты тұрғын үй қалыпқа келтірілуде. Жұмысшылар жүктелген міндеттің жартысынан жуығын еңсерген. Үйлердің шатырлары ауыстырылып, аулалары абаттандырылған. Тұрғындардың келісімімен подъездер сырланған. Қалған жолдардың бәрі қаз жаңартылып істеліп жатыр. Сосын мына дворларға деген дворовой площадкалар істеліп жатыр. Двордың ішіндегі көш нелер жаңа жүретін машина жүретін жолдар асфальтталып жатыр. Қазір осы моногород деп бағдарлама бойынша оны мен де ақша бөліп жатыр ғой. Оның бәрі жақсы тиімді деп ойлаймын біздерге. Осы міне соңғы қазір айтсам, соңғы 4-5 жылдықта біраз жақсы жағына өзгерді. Енді алдағы 5 жылдықта енді біздің мына Хромтау қаласы танымайтындай болып өзгереді деп ойлаймын. Республика бойынша жоғары даму деңгейіне қосылған, яғни 27 моноқала қатарына енген Хромтау қаласында 2020 жылға дейін шамамен 60 көпқабатты тұрғын үй термо жаңғыртылады. Бұдан бөлек 18 аулада балалар ойнайтын алаңдар пайда болады. Келер жылға дейін Хромтау қаласы аумағынан өтетін Самара-Шымкент тасжолы жарықтандырылады. Сондай-ақ қаланың ішкі жолдары да күрделі жөндеуден өтпекші. Биылдыққа 18 көше жөнделсе, келер жылға 26 көшені асфальттау жоспарланған. Қалада негізгі бізде өндіріс, үлкен өндіріс дөңбайыту комбинаты. Сол дөңбайыту комбинатының сол 8000-нан астам негізгі сол дөңбайыту комбинатында жұмыс істейді. Дөңбайыту. Сондықтан да толығымен қазір сол 24000 халықтың толығымен жұмыспен қамтамасыз етілді деп айтуға болады. Негізгі 112 кәсіпкерлік үлкен өндірістер бар, өндіріс мекемелері бар. Жаңағы орта жаңа шағын бизнес дейміз. Соларда көптеген жұмыс бар. Тағы да сосын және өзіміздің мына мемлекеттік мекемелер бар. Басқа да жұмыста жүріп жатқан үлкен мекемелерде жұмыс жасап жатыр. 25 мың халық мекен еткен қаланың тыныс тіршілігімен танысқан депутаттар шағын коммуналдық базарларға бас сұғып бағалармен танысты. Хромтау қаласының орталығындағы шағын базарға жеміс жидек пен көкөніс оңтүстік өңірлерден әкелінеді екен. Ал қызанақ пен қияр жергілікті өнім екендігін сатушылар халық қалауларына қуана жеткізді. Макарон өнімдерін дайындайтын Ақтөбе астық өнімдері комбинатында осыдан 2 жыл бұрын ашылған. Комбинатта макаронның 12 түрі шығарылады. Тәулігіне 48 тонна, жылына 11,5 мың тонна өнім өндіріледі. Өнімді Ақтөбе, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Атырау, Оңтүстік Қазақстан облыстарының тұтынушыларымен ғана емес, сонымен бірге Өзбекстан, Тәжікстан, Түркіменстан елдері де тұтынады. Цех итальяндық технологиямен жабдықталған. Былтыр күзде наубайхана іске қосылған. По программе моногородов из республиканского бюджета. Моноқаланың дамуына 3 жылда біраз қаржы бөлінді. Мысалы, 2012 жылы 96 миллион теңге жаратылса, былтыр 198 миллион, ал осы жылы басталғалы 1 миллиард теңгеден артық қаражат бөлінді. Хромтау қаласы көркейіп келеді. Мәселен, көктемде келіп кеткенде мына Шиловский көшесімен жүріп өту мүмкін болмап еді. 3 шақырымға созылған көше түгелдей асфальтталып, жарық шамдары орнатылыпты. Алдағы 6 жылда моноқаланың өзге де проблемалары шешімін табуы тиіс. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Глеб Шигельскийдің айтуынша, облыс бойынша жалғыз моноқала Хромтауда қазір 100-ге жуық шағын кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Балабақша мен мектептер саны артуда. Кеншілер қаласында жұмыссыздықты жою басты мақсат. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік, Хромтау ауданынан.